Түтіні кез. Аққу көлін аңсайды, адам туған жерін аңсайды. Туған жердің оты да ыстық, суы да ыстық. Туған жердің топырағы ыстық. Өзге елде ұлтан болғанша, өз еліңде сұлтан бол. Туған жердің ауасы да шипа, туған жердің жуасы да тәтті. Басқа жердің түтінінен, басқа жердің отынан туған жердің түтіні артық. Отан отбасынан басталады. Отан оттан да ыстық. Ата мекен анаң болар, қысылғанда панаң болар. Ормансыз бол, отансыз адам. Туған жердің қадірін сыртта жүргенде білерсің. Шаңырақ тобы, бізге берілген тақырып білім. Білімді бірді жығады, білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады. Білім инемен құдық қазғандай. Білім өрге жеткізер, өнер төрге жеткізер. Білімсіздің күні қараң. Күш білімде, білім кітапта. Білім өмір ажары. Білім өмір бұлағы, өнер өмір шырағы. Тәрбиесіз берген білім адамзаттың қарсы жауы. Білім бардың ілімі бар. Білімі бардың ілімі бар. Білімсіз күнің қара. Білім өмір ажары. Білімі бардың рухы бар. Бәрекелді. Ал, Хиуаз тобы, біздің тақырып ер азамат. Ұл туса, ұлы тектілермен жақын бол, қыз туса, қызы тектілермен жақын бол. Ердің ер болуы, елдің ел болуы. Қыз өсірген гүл өсірер, ер өсірген ел өсірер. Бола елдің жігіттері бірін бірін батыр дейді, болмас елдің жігіттері бірін бірін қатын дейді. Ерді намыс өлтірер, қоянды қамыс өлтірер. Ұлдың жолы ұлы жол. Бала 7 жасқа дейін жерден таяқ жейді, 7 жастан кейін елден таяқ жейді. Жігітке жеті өнер де аз. Болары баланың бетін қақпа, белін бу. Ердің жолы түзде. Ер туған жеріне, ит тойған жеріне. Ата бәйтерек, бала жапырақ. Ердің екі сөйлегені өлгені. Ой, бәрекелді. Ой, бәрекелді. Дос көргеннен түңілме. Ерегескен ел болмас, есептескен дос болмас. Жақсы дос өмірлік жолдас. Босқа бергенше досқа бер. Сыйласуға дос, сырласуға дос жақсы, сыйласуға жат жақсы. Дос құшағы жаз. Досы жоқ адам, тұзы жоқ тағам. Дос көппен сыйлас, дос азбен сырлас. Досың көбейсе, жауың аяқ астында.